оралда автокөлік қағып кеткен 10 жасар қыз көз жұмды оқиға 26-шы қазан күні шамамен сағат таңғы ондарда әбубәкір кердері көшесі бойында болды Toyota Land Cruiser Prado автокөлігінің 1974 жылғы жүргізушісі кердері көшесі 136-шы алтыншы белгіленбеген жерден жолдан жүгіріп өтпек болған 10 жасар қызды қағып кетті он жасар қыз облыстық көппенді ауруханаға жеткізілгенімен ауыр жарақаттан қайтыс болды облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі мәлім еткеніндей жүргізуші ішімдік ішпеген ал қыз дүкеннен үйіне жалғыз қайтып келе жатқан бесінші сыныптың оқушысы қазіргі кезде қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің үш жүз бабы үшінші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр